қазір біз Құран қатым арқылы халыққа шипа беріліп жатыр, көп адам жақсарып жатыр әйтеуір, бірақ солардың көбісі енді алдауға кірісті. Көрдің бе? Ақшасын аударып қойды, қатым Құран шығарып берді, аруақтың тізімін жіберді де, тізімін де жазуға ерінеді, суретке салып жібереді. А оны сен ана теріп отыруға ерінеді де. Ол құрметсіздік қой бір жағынан. Екінші жағынан ол өзі қалай болса солай болып, ана аран жеп жүріп, ана аруақтың басы көтерілсе дейді де. Жарайды, оның садақасын қабыл қылады ғой. Бірақ біз соны міндетімізге мойнымызға алғаннан кейін ертең біз Алланың тауаған жауап береміз ғой. Неге түсіндіремін? Сондықтан бұл жерде Құран қатымды есің жауы керек. Сондықтан Құран қатымды енді мынандай жағдай болады. Анау хафиз, яғни Құран жаттап алған дейді. Я болмаса ол ана Арабиядан бәрінің қарағаттан оқиды. Ертең солар Құран қатым шығарады, онан пайда болмайды, халық түсінетін деген. Керісінше, сен кеше ғана келдің мінекей. Иә, сен Құран намы аяттың, Құран аятының шамалысын ғана білесің. Бірақ сен Ясин сүретін жаттау, жеті сүрені жаттау, ертең сенде үн пайда болады. Өйткені Құранды оқып жатсың. Сен үн пайда болғанда, сен Құран қатым шығарып тілек дейтін болсаң, айтады, ай болады шығарып еді, бірден хабар келді дейді. Яғни сен сол Құран арқылы өзгертетін Алла Тағала саған күш қуат береді. Барлық қуат неде тұр? Ана тілінде тұр, мінекей, діліңде тұр. Діл арқылы береді, жан арқылы береді. Міне осыны халыққа түсіндіру керек. Қазір осында жағдай келді. Міне тағы мынандай бір мысал. Үлкен кісілер әсілесе, мына қызмет істеген, сот болған, прокурор болған, әртүрліан қазір үлкен жасқа келді, балдар өсті, балдар айтқан істемейді, өйткені әйелдің, әйел әкесін сыйламай өскен қазір, қыз бала әкесін тыңдамай өсіп жатыр да. Қыз бала әкесін тыңдамай өскеннен кейін, ол қыздан туған ұл ешқашан да ол әкені тыңдамайды. Міне сондай. Бұл тұрған заңдылық. Ұлдың жақсы болу нағашынан деген, ұлдың әкені тыңдап, әкенің айтқанымен жүре білу, ол мына әйел адамның әкесін қалай сыйлауынан пайда болады. Әкесі әйел адамның бауырында тұрған әкенің әкелік қуатқа байланысты болады. Осындай жағдайда мен өз отбасымнан барғанда балдарым тілезар болды өскен сайын. Шешесінің айтқанын істейді, әкенің айтқан, мен айтқанын істемейді. Я папа дейді да, айналады да, өтіп кетеді да. Шамалыдан қозғалмайды ол. Мейлі 10 рет айт, я дейді, ұрыстан бас салдырып тұрады, бірақ бәрі айтқанымен шешенің айтқанымен жүреді. Сол кезде түсіндім мен. Яғни нағашы жақтан қуат кесілген. Демек, ол қуат кесілсе нағашы жақтан тұрған қарсылықтар бар ғой. Мысалы, мен әйелімнің барлық інілері қайтыс болды, бірақ ұл қалды. Оның өзіне ұл бала жоқ. Осы тұрған тағдырдағы анау тұрған кесапат келетті енді мен балдарыма, немерелеріме ауысады. Жанжыра бастадым шынында. Бұны түсінгеннен кейін, өйткені Алла Тағала маған көрсетіп тұр ғой. Сенің ұрпағың тағдыры осындай болады деп тұр. Сосында мен амал жоқ Алладан сұрадым. Алла Тағала мен маған кемшілігім кедейшілік болсын, мен не салса да мен соған көнемін деп. Сонда мен бұл жағдайға мен бір өз еркіммен келген жоқпын. Амал жоқ. Мен болашақ мына ұрпағымды осындай жағдайға түсіп жатқан қазір әкелер көп. Балдарын көріп, мынау құрайтын болды деп отқан мінекей бұның бәрі, бірақ шеше оны ойламайды. Шеше әкені айтады. Ана пенсияң бар ма? Сен неге балаға көмектеспейсің? Қалай да сен баланы дүниелікпен ғана сен өсір дейді да. Міне осындай жағдай келді. Осындай жағдайда қазір мінекей іздену бір подполковник кісі әбден қызмет істеген, сөйтіп жүріп қазір осы Бенгер батырда. Мен де бір жағынан ойладым енді. 60-тың пайғамбар жасынан асқан ғой. Оны не шығар дейсің дегенде, ол намазды кеше ғана оқыды. Осы шамалы уақыттан дайындалып жүрді де оқыды. Бірақ анау тақуалық мәсі бәрін меңгеріп келді. 2 жылдан бері сөйтіп жүріп осы маңдай көз көшкен тәжірибе жасап көрдім, қамшыны өткізіп аяқ астынан маңдай көз ашып кетті. Айтады, мен дейді көрдім дейді. Бір бұрынғы өмірін көріп тұр ғой. Бір бұрынғы дейді, ана тұрған ана қыпшақтардың ісі дейді, батыр дейді, мынау қолбасшы дейді. Терісі жұқа деген дейді ана. Енді қанша деген милиция деген ол аңғарымбаздық бар ғой сезім. Терісі жұқа, бірақ күш қайрат тасып тұр дейді. Ана қаталдығы көріп тұрмын дейді. Әйелдерді көрдім дейді. Ондай әйелдер дейді, бұл заманда жоқ дейді. Белдер қылдырықтай дейді, қыпшақтай дейді. Ана үлкен әйелдер дейді, киген қамзолдар да басқа дейді. Соған кәдімгі күйде көріп отыр да, бұрынғы ата бабаның өмірі сол заманды көріп отыр да. Мен оған тіпә-тіпә деп таңғалдым. Мінекей, демек мына үлкендерге әлі мүмкіндік бар деген сөз. Сен бұны намаз бұрын оқымағаншасың, сен шариғатмен, бірақ сен халыққа қызмет істедің ғой. Сен ұл өсірдің, қыз өсірдің, әйтеуір заманға сай еңбек еттің ғой. Енді сен осы уақытың кезде бәрін тастап соны меңгеретін болсаң, шында маңдай көзің қасаң, тарихыңа жалғанасың, сен енді мынау бұрынғы ата-бабаларымыздың әулиеліктің үлгісі боласың. Хабар алып отырасың да. Енді анау өзі айтып отыр, хабар шыннан келіп отырады дейді, ескертіп отырады дейді. Міне осы көріп отыр ғой, міне үлгі шықты, демек ол көбейеді деген сөз. Сондықтан мына
қалатын үлкендерге айтатымыз, мейлі қазір жастар бізден озып кетті ғой. Олар намаз оқыса болды, біз кереметпіз деп. Біз кереметтігімізді жүрген кітаптар ғой. Иә, сөйлеп жүрген. Ең біз кереметтігімізді осы әлемге үлгі маңдай көз арқылы біз хабар алатымыз. Маңдай көз арқылы біз тарихымызды түзейтінді осыны біз көрсетуіміз керек. Мінекі қазір хабар келіп тұр. Абылай хан атаның басын көтеру керек. Мінекі. Енді елбілік осындай жағдайда біз неге қарап отырмыз керек? Ар жағында Шыңғыс хан бабамыздың басын көтеру керек. Осыны халық мына Қабанбай батыр күтіп жатыр мінекі. Бірақ оған қарап отырсаң, біз қазір осы 15-20 адамымыз бар, көтерілген қызмет жасаған, басқа адам жоқ. Қалған бәрі ана халықты мен зираттатып, мен сауап жазып жатырмын, кеше көрдің ғой, қалай зираттап жатқанын өзің көрдің. Шаштарынан қан шалбарды кесіп алған, әшейін орамал жаба салған, көбісі өтірік, сөз жерге келіп әйелдер орамал тартқан екен көріп тұр. Онан не болады? Керінше біз ана сонан кезінде ескертті, мына Шымкент, Арыстың бойындағы ойпаттар тазартады. Кешеге дейін қаншама жаңбыр жауды. Тазартты, бірақ тазартқанмен енді осы біздің қазір мына ата жолында жүрген ана жалған аққу сұңқалар соны қайттан былғайды. Бұның бәрі бұл ел биліктің саясаты емес, бұл қазақтың өмірін түстеуге болмайды. Біздің бәріміз міне өлімнен өмір, бәрі өлімнен басталады. Біздің өлі риза алмайды, тірмайды. Бірінші өліміз риза алмайды. Біз мына өлімді өлімнен қалай пайда болып, қалай өлетінімізді ойламай, ешқандай қоғамды да, өзімізді де, ұрпағымызды да, тегімізді де өзгерте алмаймыз. Аға, енді біраз сұрақтар келіп жатыр. Соның ішінде деген бір қыз бала бізді деген көп қарайды ғой деймін, сол сұрақ қояды да. Басқа ұлтқа күйге қазақ шығуға бола ма деген сияқты сондай сұрақтар қойып жатыр. Өткен деген қазір көп дейді. Басқа ұлтқа шығып жатқан, қара нәсіл дейді, орта нәсіл дейді. Енді менің айтуымша былай да, ол сол қыздың анаған ниеті кетті ме? Яғни онда мейлі ғой, мейлі ана қыз баланың ниеті кетті ме? Онда біріншіден мына не нәрсе тектілік, мына сүйектен басталады. Асыл тек, асыл тек дейді ғой сүйек. Мен сен оп менде, сен латын таңбасы менде, сен сүйегіңді өзгерте алмайсың. Бұл не? Ол біздің мына сөзіміз көркем сөйлеу, иіс мына тұрғандықтан біз табиғатпенен барлық немен үйлесімдікте өмір сүретін қазақ. Сондай біз ата бабаларымыз мысалы үйлесімдікте өмір сүрген, құмырсқаның ұясын бұзбаған, әр нәрсенің обал сауапты білген, жерге түкірмеген, біз қазір соның бәрін ажырап қалдық. Жер ананың назына назданып жатыр. Сөйтіп отырып біз қалай текті боламыз? Осыдан кейін біз қыздарымыз қазір қалай осылай арсыздан ұятсыздықтан сұқталғаннан кейін қара нәсіл деген не? Ол бірінші адамда жиіркеніш сезімі оянады. Қара нәсілде де жиіркеніш жоқ. Мысалы негрлерді қарасаң, көшеде отырып ана әжетхананың қасында тамақ жеп отыра береді. Оны жиіркеніш. Қытайларда сондай. Ол жәндік не, ол тамағынан көрінеді да. Қазақтың тамағынан көрінеді. Жиіркеніш сезім иіскенеді, оның жаны төмендейді. Ана алты жаны итке айналып кетеді. Мінекей, алты жаны өспейді иткен. Ондай қызды сен қазір қанша байлап қойғанмен де, сен оны қазаққа тектігі бөлгенде, онан тексіз бала туады. Ол бәрі қоғамды өлдіреді. Сондықтан көріп, әркім өзіне демократия болсын да, бірақ білінісі керек. Мінекей, сен анау негрге дейін, Қытайға дейін, сен енді қазақ емессің. Сенің тегің жоқ. Сенің ата бабаның тегің енді өзгереді. Ол басқа көшеді. Болды. Сен енді анадан мыңдаған жыл, мүмкін жүздеген, мүмкін мыңдаған жыл жүресің. Сен қайттан қазақ болуға, сен қайттан бейімделесің. Яғни өмірді сен басынан бастайсың. А біз қазақ халқы жәннаттық халықпыз. Осының ішінен қазақ халқынан 10,000 осы бұрынғы тектік ашылады, сүйегі асылдар. Яғни олардың сүйегінен жерменен жусанның иісі шығады. Яғни қазақтың толық тектілінен сондай жұпар иісі шығады. Жердің иісі шығады. Жердің иісі болғанда ыза иісі емес. Қазірдің ызаның иісі шығады. Жоқ, жердің кейде бір жақсы бір алқап жерге барсаң, тамаша жердің бір бұрқан оны сезеді да. Осы қазақтың сүйегінен шығатын иіс, бұрын қазақтың сүйегінен аналарымыз, аталарымыз жердің иісі шыққан. Осындай жердің ісі бұл жәннаттық деген сөз. Сонда біз қауым қалыптасады. Ол 100 жыл болар, 50 жыл болар, қазақ халқы түрінен әлемнің ең биігіне шығады. Қытай болсын, сен күйге арабыңа бар, бәрі олардың бәрі қазаққа тағзым қылатын болады. Біз аға ұлтқа айналамыз. Бірақ сол кезде сен сол өзге ұлттың баласын өсіріп, соңында өмір бойы өкінішпен өтесің. Немесе Алла тағала саған соны сынақ салады да, сен оның бәрі ана я тұқым қалмайды, жесір боласың, не боласың, азап көресің. Міне таңда. А енді я болмаса сен осы жерде жүріп те, мына әдетіңмен, мына діліңмен сен бәрі жоқ боласың. Мінекей. Міне осы таңдасың да, мінекей. Таңда. Сен дұрысы, сен қалайда өз жеріңде, өз топырағыңда қалғаның дұрыс па? Қайтадан өмірге келгенің.
Немесе сен бүкіл нәсіл тұрған жоғалғаның дұрыс ба? Бәрібір ондай қазіргі отырған көп қыз деген бәрі көбісі өледі. Көбісінің жасы қысқарады мына әйелдердің. Олардан тұқым шықпайды. Тұқым шықпайды ма? Енді алады арбақтар өзі сұрай бастайды. Алла Тағала, мына менің ұрпағымды ал. Мына жаңарт, мен тазарт деген, мына арбақтардың басы көтеріліп жатыр. Кеше мына жыландар, бүкіл мына қарғалар бәрі шығып атқаны осы арбақтар міне. Яғни тозақтағы әруақтар осылай аң, құз, жәндік болып бейнеленіп өмірге келеді. Сондықтан біздің қазақтың жері кеңдігі, біз мына кешегі біздің Назарбаев саясаттың жер бос жатпау керек деп. Бұл да әбілестің есі. Біз Канаданы үйренуіміз керек. Жоқ, біздің қазақтың жеріміз мынау аң, құсқа, табиғаттың жаратылысты сақтауға көп жерімізді біз жырта беріп, оған егін сала беріп, біз мал жайылымға айналдыруымыз керек. Мал жүру керек, аң құс жүру керек. Біз соны бүкіл қазақтың жері тіптен мына 10-нан бірін ғана егін салып, қалған жерің бәрі қорық болу керек та, мінекей. Сонда ғана қазақтың жан таза, рухы биік ел боламыз. Сонда ғана біз мінекей қызылғым, сосын сонымен бірге әртүрлі қазір ойпат жерлер ашыла бастайды. Яғни кеше біз ұрыс қылбақсын көрдік, мінекей сондай жерлерді біз ашып қайттан соң халық зираттайтын қылатын болса, сол маңдарға этно ауыл салу керек. Яғни қазақтың дәстүрмен жүретін осы үлкен кісілер болды, мен баланы өсірдім, немер маған енді айналайын, маған ұқсат бер өзін өртіп, міне осы әйелін алып, я болмаса тоқалын алып, сол этноауылда барып өмір сүру керек та, сол қазақтың дәстүрінге халыққа қызмет жасау керек. Сонымен бірге қазір біздің бұрынғы қол өнеріміз бар, киіз, текеме, түртілі текеметтер жасау, кілем жасау, осы өнерлердің бәрі әлемнің алдына бұл шипа түрінде таратылатын болады. Міне біздің брендіміз осы. Бренд туралы айтып кетсін, мен маған деген бір не алып келген екен? Кебеке. Киізден жасалған ба? Киізден жасалған. Осы мынау киізден жасалған, бұл мына бас терісін біз қазір көңтерленіп кеткен басымыз. Мың рет түлеу керек, оның уақыты өтіп кетті. Енді біз қанша біз қазір Қытайдың ана түрлі алғанмен ол бас терлемейді, зат алмасу болмайды. Мына киіздің бір несі жүннің, мына әрқайсы жүнді қылды алсаңдар, ортасында майда тесік болады. Әр жүн ортасында тесік болады. Яғни ол өзін демалып тұрады сол тесік арқылы. Осы мынаны кигеннен кейін үнемі баста киіп жүретін болса, киіз қалпақты, бас терісі тез орнына қалпына келеді. Яғни адам аян көре бастайды, түсі түзесіле бастайды. Сосын қазір мен келесі көрсетерім, маған да киіз шапан алып келіпті. Киіз шапан депті. Міне киіз шапанды қазір осыны біз енді осымен жүрген дұрыс бола ма? Осымен жүрген дұрыс болады. Басын. Қытайдың жебеден киім. Иә. Осы қазір сол киіз шапанды онда біз киіп аламыз. Осы қазақ халқында қазір осы киізден осындай таза нәрсені толған киімдерді біз көбірек шығаруымыз керек. Ол өнер қазір ертең Қытайдан ұстанықта келеді де, ой панамнан бәрін басып шығаратындар. Бірақ онда адамның қуаты болмайды. Мынаны әр қайсын бейт ұстады ғой қолын. Ол ұстаған әйелдер қазіргі жасап атқан қолында білезігі бар, белгі тазарудан өткендер. Міне осы біздің бренд болады. Себебі мынада шипа бер, сенің ана ұстануыңда тұрғанда онда шипа болмайды. Онда тек қана тазалық сақтау ғана болады да, ал мынау қуат қосылу, бұнда әйелдің қолының ізі тұр мінекей, табы тұр, иісі тұр, қазақтың иісі тұр. Деген жаңағы бес уақыт тақуалығы бар адам. Міне осы қазір қамшыдан өтіп жатқан адамдар. Иә, соларға мына тасқынауға, енді сендер шәкірттер өтіріңдер, әрбір облыста, әрбір мекенде бізде осындай киізден осындай өнімдер жасайтын болсын. Сонымен бірге қазір әулі әмбиелердің зираттарының басында ақтық жар бәрі ысырап болып жатыр, үйіліп тау тау болып үйіліп жатыр да. Сонан мысалы мен үнемі сонан ішіме іш киім тігіп аламын екі қабаттап, көйлек дамбал. Оның қасиетімен көрдім. Мысалы мен мына ішімде тұр, міне қазір көрсетсем мынандай ақтық. Мен осымен жүрген кезде мен кез келген мына кененің ортасына барып ұйықтай аламын. Анау ал ақтыққа анау жоламайды, өйткені онда әулі әмбиелердің ойпат жерінің иісі бар. Әкешімде үлкен адамдар болды ғой. Әрқашанда дамбал киіп жүретін. Әкем өзі мынандай үлкен не киіп жүретін. Сол анам енді орамал тастамайтын. Сол өзі мына қарап отырсаң мынау неге дейін қандалаға дейін осыған жоламайды. Сосын енді осы әулі әмбиелердің басын балдардың көйлегін әртүрлі соларды неғылатын болса, емдік қалыпты ордалар арқылы дем салдырып тарату керек. Ана балдар шошиды ма, ана киім жан. Енді түнде қорқыныш болды ма, сол әулі әмбиелердің басынан алдынан ақтықтан сол сен киімді киіп жатсаң, дәретпенен сен түсің түзеледі, ісің түзеледі.
келеді, мына тазалық болады. Міне бұл да біздің тіптен осы әулен билердің басынан тұрған ақтықтан тігілген кейін ертең шетелдер үлестіріп алып кететін. Бұл да тұрған біздің брендіміз ғой. Бірақ бұлардың бәрі қолмен істелу керек. Мінекей қол еңбегінің әсері болу керек.